Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізігінде Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Кемедегінің жаны бір, сын сағатта ортақ істен ешкімде сырт қалмауы тиіс. Бүгін тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына үндеу жариялады. Азық-түлік қоры жеткілікті ме? Өңірде әлеуметтік маңызы бар тауарларды қайдан табуға болады? Әлеуметтік бағытталған дүкендерде де сатылады. Мысалға, Талдықорған қаласы бойынша 5 агенттік келісім жасалды дүкендерімен. Дәл осы 5 дүкенде әлеуметтік сөрелер орнатылған. Бүгінгі жинақ ертеңгі азық. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына салынған салымды қалай кәдеге жаратуға болады? 2019 жылғы 8 қаңтарда заңнамаға өзгерістер енгізілді. Онда салымшылар жұмысқа бірінші рет орналасқанда автоматты түрде зейнетақы шоты ашылады. Жылдың басынан бері 400 мыңға жуық адам автоматты түрде тіркелген. Кемедегінің жаны бір, сын сағатта ортақ істен ешкімде сырт қалмауы тиіс. Тек қана мемлекеттің күш жігері жеткіліксіз болады. Зауалды еңсеру үшін әрбір азамат өзінің қолынан келетін үлесін қосуы тиіс. Бүгін Қазақстан халқына үндеу жариялаған тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Елбасы барша отандастарды басқа түскен қиындықпен бірлесе күресуге шақырды. Мен бұл қиын кезеңде ел жұртқа көмектескісі келетін және жәрдем бере алатын адамдардың қаражаты жинақталатын республикалық қор құруды ұсынамын. Осындай жағдайда бұрынғыша отандық ірі кәсіпорындар да қолдауын көрсетеді деп сенемін. Ондай қорларды әрбір облыс орталығында және республикалық маңызы бар қалаларда құру қажет. Ол жұмысты тиісінше сол жерлердің әкімдері жүзеге асырғаны дұрыс. Ұлттық бизнес өкілдерінің ел жұртқа көрсетіп жатқан көмек үшін ризашылығымды білдіремін. Мұндай мәрттік жалғасын табады деген үміттемін. Компаниялар иелері өз еңбеккерлеріне қаржылай әрі моральдық тұрғыда жәрдемдеседі деп сенемін. Отандық бизнес өкілдерін жалдамалы қызметкерлерді жұмыстан шығармауға шақырамын. Ірі инвесторлар үкіметпен, әкімдіктермен бірлесе отырып, өздері жұмыс жасап, өңірлерде халыққа қолдау көрсетуге тиіс. Қазақстандықтар қиын кезеңдерде әрдайым бір-біріне жәрдемдескен. Біздің бірлігіміз қиындықты еңсерудің кепілі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Үндеуі соңында елбасы қазақстандықтарды Наурыз мерекесімен құттықтады. Шуақты мерекеде әрбір шаңыраққа шаттық пен игілік тілеймін. Барлық ауыртпалық бізді айналып өткей. Қазақстан бұл қиындықты да еңсеріп, дамудың жаңа кезеңіне аяқ басады деп нық сенемін. Біз біргеміз деп жазды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев елордадағы блок бекеттерді аралады. Премьер-министрге түрлі жағдайға дайын болу қажет екенін ескертті. Сондай-ақ мемлекет басшысы қазақстандықтарды елде енгізілген шараларға түсіністікпен қарауға шақырды. Барлық шешім халықтың қауіпсіздігі үшін қабылданған деді ол. Қала әкімі мен министрлер ел президентіне індетке қарсы жүргізіліп жатқан іс-шаралар туралы баяндады. Қазір елорда маңындағы 7 бекет 400-ден аса тәртіп сақшыларының қадағалауында. Айта кетейік, 22 наурыздан бастап Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында әуе және темір жол қатынасы толығымен тоқтатылады. Карантин қанша уақытқа созылатыны да белгісіз. Сейчас нынешней ситуации без таких мер. Дәл қазіргі жағдайда карантин секілді шараларды қолдан басқа болмайды. Әлемде не болып жатқанын естіп біліп жатырсыздар. Қазір бұл ауру өте қауіпті болып тұр. Тоқтату мүмкін болмай жатыр. Осындай жағдайда дұрыс шешім қабылдай білуіміз керек. Карантинге байланысты шешімімізді ел азаматтары дұрыс түсінеді деп ойлаймын. Барлығы халықтың денсаулығы үшін. Қазақстанда тағы 5 адам коронавирус жұқтырды. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше дерек 3 алматылық пен 2 қарағандылық азаматтан анықталған. Олардың барлығы шетелден оралғандар болып отыр. Оның екеуі Қарағанды қаласында, олар 1972 және 1971 жылы туылған Қазақстан Республикасының азаматтары.
екеуде 03-24 рейсмен Минск Караганды ұшағымен келген болатын. Сол сияқты Алматы қаласы бойынша 3 адам тіркеліп отыр. Олар 1979 жылғы әйел адам. Бізге Берлин қаласынан ұшып келді. Екінші азамат 1997 жылғы туылған ер адам Франциядан ұшып келді. Және де 1982 жылғы әйел адам. Барлығын денсаулықтары жақсы. Республика бойынша 49 науқас тіркеліп отыр. Қайтыс болғандар арасында жоқ. Осылайша елде қазір қауіпті індетті жұқтырғандар саны 49 болды. Алматыда 22, Нұрсұлтанда 25, және Қарағандыда 2 жағдай тіркелген. Айта кетейік, қазір ел бойынша стационарлық карантинге 860, үй бақылауына 2611 адам алынды. Әлемде тәжтажалды бүгінгі күні 255265 адам жұқтырған. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 89115-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 10448 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 24000-нан асып отыр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 183 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспанасты елі. Сонымен қатар Италия, Иран, Испания мен Францияда ауру өршіп тұр. Ал ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 217-ге жетті. Ал көрші Қырғызстанда 6 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 33. Дәрігерлер коронавирус кезінде қандай дәрілерді қолдануға болмайтынын айтты. Мамандар COVID-19 кезінде антибиотиктермен емдеу тиімсіз, әрі қауіпті екенін алға тартады. Айтуларынша антибиотиктер бактериялармен зиян кезінде ғана қолданылады. Ал вируспен, соның ішінде коронавируспен күресте олардың еш пайдасы жоқ. Қайта өз-өзіңді емдеу кезінде антибиотиктерді қолдану денсаулыққа қауіпті, дейді аққалаттылар. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйым өкілдері де емнің осы түріне қатысты ойларын айтты. Мамандар коронавирус инфекциясын жұқтырғандарға антибиотиктер берілмейтінін алға тартуда. Оларда дерттің алдын алу үшін де ішудің қажеті жоқ екенін айтады. Ресей елінде тәж вирустың геномені толық анықталды. Анатолий Смородинцев атындағы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары індет жұқтырған науқастан SARS-CoV-2 коронавирусының алғашқы толық геномені анықтады. Бұл ақпарат жұқпалы ауруды емдеуге арналған вакциналар мен вирусқа қарсы препараттарды жасауға көмектеседі, дейді. Жалпы мамандар SARS-CoV-2 вирусына жасалған генетикалық талдаудың оның таралуы мен эволюциясын түсіну үшін маңызды екенін айтады. Бүгіннен бастап елде коронавирусты анықтайтын жедел сынамалар қолданыла бастады. Бұл сынамалар арқылы күніне 15000 адамды тексеруге болады. Сол себепті түрік жұртшылығы дәрігерлерге қошемет көрсетті. Жалпы ішкі істер министрлігі елде карантинге алынғандар саны 9800 адам екенін айтты. Жалпы сақты шаралар аясында Түркия халқы шетел азаматтарының елге кіруіне тыйым салды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Елдана Сәрсенбаева, Жетісу телеарнасы. Бүгін еліміздегі төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысы өтті. Селекторлық жиында премьер-министр аймақтардағы ахуалды саралады. Дәл қазіргі жағдайда үкімет алдындағы үлкен жауапкершілік ол жұмыс орындарын сақтап қалу, кәсіпкерлік белсенділікті қолдау шараларын өзбеу, шағын және орта бизнес субъектілерін дамыту. Бұл бағытта биылдан бастап жұмыспен қамтуды жаңа жол картасы жүзеге асырылды. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша 120 мың жұмыс орнын құру көзделген. Жалпы әлеуметтің әлеуетін көтеруге бағытталған бастамаға 300 миллиард теңге бөлініп отыр. Осы орайда Асқар Мамин облыстар мен республикалық маңызы бар қала әкімдеріне әлеуметтік ширығуға жол бермеу шараларын қолға алуды тапсырды.
23 наурызға дейін шетелде жүрген 5000 қазақстандық елге оралады. Бұл туралы үкімет басшысының орынбасары Ерлан Тоғжанов ресми мәлімдеді. Вице-премьердің айтуынша, қазір бүкіл әлемде рейсте айтарлықтай азайып кеткен. Осыған қарамастан қазақстандықтарға чартерлік рейстер ұйымдастырылыпты. Дегенмен бұл әуе сапарлары мемлекет есебінен жүргізілмейді. Жолақыны азаматтар өздері төлейді. Қазақстанда коронавирус жайында жалған, яғни фейк ақпараттардың көптеп таралуы халықты шатастырып жатыр. Осы ретте Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев елімізде жаңа сайт іске қосылғанын мәлімдеді. Ол жақсы жаңалықпен Facebook әлеуметтік парақшасында бөлісті. Енді елдегі ресми деректерді тек коронавирус 2020.kz порталынан алуға болатынын хабарлады. Құрметті достар, қазір азаматтарды коронавирусқа қатысты жедел әрі сенімді мәліметтермен ақпараттандыру ең маңызды мәселе. Кей уақытта қоғамды ақпараттандыру мен қарым-қатынастың жеткілікті дәрежеде тиімді болмай жатқанын мойындау керек. Түрлі ақпарат құралдары, әсіресе мессенджерлер арқылы жалған ақпараттың таралуы көптеген қиындықтар туындатуда. Осы орайда коронавирус 2020.kz сайтының іске қосылғанын хабарлаймын. Бұл ресурста төтенше жағдай бойынша карантин кезіндегі тәртіп пен мемлекеттің коронавирусқа қарсы жасап жатқан шаралары жөнінде, сондай-ақ желіде тараған жалған мәліметтерді теріске шығару және басқа да барлық өзекті ақпараттар жинақталады. Сайтта елдегі ахуалдың нақты деректерімен қатар аурудың алдын алу жолдары белгілері жайында толық ақпарат қамтылған. Мұнымен бөлек министр порталда сұрақ-жауап айдары бар екенін айтты. Азаматтар үшін сайтта арнайы сұрақ-жауап айдары болады. Ол жерде әрбір пайдаланушы өзіне қажетті сауалына жауап ала алады. Сіздерден осы мәліметті таратуды және сенімді ақпарат көздеріне ғана жүгінуді сұраймын. Адамдықтан аттағандар әшкере болды. Алматы қаласында 1 миллион масканы жоғары бағамен сатқан азаматтар ұсталды. Арнайы рейд барысында анықталғандай, олардың кәсіпкерлік қызметпен айналысатын рұқсат құжаты болмаған. Соған қарамастан шаһардың 4 нүктесінде медициналық бетперде құнын шарықтатып сатып үлгерген. Тексеріс барысында заңсыз саудагерлерден жалпы соммасы 191 миллион теңге болатын 1 миллион 53 520 маска анықталды. Барлығы да Алматы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасына үлестірілді. Ал аталған факт бойынша қылмыстық кодекстің 214-ші бабымен сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Айта кетсек, қазіргі таңда елімізде күніне 365 мың маска шығарылып жатыр. Бұл өндіріс көлемін 1 миллион данаға жеткізу көзделген. Өз өңірімізде де бетперде сатпақ болған алып сатар ұсталды. Қарасай ауданының тұрғыны коронавирусты сылтау етіп, табысқа белшесінен батпақ болған. Былықты қаржы министрлігіне қарасты қаржы мониторингі комитетінің облыс бойынша аймақтық экономикалық қылмысқа қарсы департаменті қызметкерлері анықтады. Рейд барысында комиссия құрамы 250 мыңнан астам масканы тәркіледі. Жалпы ұсталған азаматтың кәсіпкерлікпен айналысуға құжаты жоқ. Ол маскаларды үнемі үстеме бағаға сатпақ болыпты. Тәркіленген барлық бетперде төтенше жағдай режиміне сәйкес халықты қамтамасыз ету үшін денсаулық сақтау басқармасына берілді. Елдегі төтенше жағдайға байланысты құқық қорғау органдары жұмыс тәртібіне өзгерістер енгізілді. Полиция департаменті қызметкерлері уақытша қамаққа алған күдіктілерді сотқа тасымалдау мәселесіне шектеу қойды. Яғни сот процесі онлайн режимге көшкен. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бұл қауіпсіздік шарасы елдегі жағдай тұрақталғанша уақытша қабылданып отыр. Айта кетейік, қазір облыста 21 уақытша қамау изоляторы бар. Уақытша ұстау изоляторының барлығы бейне конференц байланыс жүйесімен жабдықталған. Сол себепті де біз уақытша ұстау изоляторында отырған тұлғаларды сотқа тасымалдау мәселесінге шектеу қойып, қазіргі кезде осы жаңағы сот отырыстарының барлығын жаңағы онлайн жүйесінде өткізу мәселесі қарастырып, осы жұмыс өз жалғасын табады. Жұмыс.
жұмыла көтергені жүк жеңіл. Әлемді жайлаған пандемияға байланысты Нұротан партиясы өкілдері 150 миллион тенгені Нұрсултан мен Алматы қаласына бөлді. Игі бастаманы елдегі кәсіпкерлерде қолдап жатыр. Мәселен, бизнесмен Нұрлан Смағұлов қос қалаға 30 миллион тенгеден берді. Ал Серік Төлбасов коронавирусты анықтайтын экспресс-тесттермен өкпені жасанды желдету құрылғыларын алуға 25 миллион тенге бөлген. Кеңес Рақшов болса, сәби қайырымдылық қор арқылы 100 миллион тенге қойды. Облыста да азды-көпті қайырымдылық шаралары жалғасуда. Жетісулық еріктілерде төтенше жағдай тұсында халыққа барынша қолдау көрсетіп жатыр. Олар әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен көппалалы жанұяларға азық-түлік өнімдері мен медициналық маскаларды тегін таратты. Бір айтып өтерлігі, маскаларды еріктілер өздері тігіп дайындаған. Бір тобы кеңседе, бір тобы үй жайында. Волонтерлардың бір тобы қол өнімдерін бала қарауымен үйден шығып сауда жасай алмай отырған Талдықорғандағы 5 көппалалы отбасына апарып берді. Тұрмысқа қажет азық-түлік себеттерін де ұмытқан жоқ. Мен үйден бала мен отырмын, бала күтім мен шыға алмай. Көмектеріңізге көп-көп рахмет. Бұл маған әрине көмек. Рахмет сіздерге. Бұл шаралар өңірдің түкпір-түкпірімен шалғай аймақтарда да жалғасты. Айта кетейік, қазіргі таңда Жетісуда 1300-ге жуық ерікті бар. Олар елдегі жағдай оңалмайынша ірілі ұсақты көмек түрлерін тоқтатпақ емес. Біз 1000-ға жуық масканы қазір біз тіктік. Тағы да қосымша көбірек осы маскаларды тігіп, жанды қол жетімдігі аз отбасыларға өзіміз таратып берсек деген ойымыз бар. Өйткені бұл әлем дертіне біз біргемізде бірлесіп қол ұшымызды тигізуіміз керек. Бұл қалаларда бізде еріктілер фронт офистер жұмыс жасап жатыр. Қосымша тағы да көбірек тіксек деп тұрмыз. Өйткені балаларға жандай сатып алмай жүрген жанды жағдайы төмен отбасыларға біз тегін түрде таратсақ деген ойымыз бар. Еріктілерге және волонтерларға қолдау көрсетіп жатқандар бұл меценанттар, жас меценанттар. Талдықорғандағы жеңіл өнеркәсіпті өркендетіп отырған Ажар тігін фабрикасы да елдегі жағдайға бейжай қарамай өз көмектерін ұсынуда. Мекеме басшылығы қаладағы мемлекеттік қызметкерлерге тегін бетперде үлестірді. 5000 масканы олар мекемелерге өздері әкеліп табыстаған. Бұдан бөлек облыстық Нұр Отан партиясы өкілдері мен партия жанындағы Жас Отан жастар қанаты белсенді жастардың қатысуымен «Біз біргеміз» акциясы өткізілді. Аясында 100-ге жуық отбасыға санитарлық жабдықтар, бірінші қажеттіліктегі азық-түлік таратылған. Амина Құдайберген, Жан Мұқанов, Жетісу арнасы. Елде COVID-19 вирусы тіркелгелі тұрғындарды алаңдататыны азық-түлік жайы. Жалпы өңірде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік қоры жеткілікті ме? Бағасы базардағы өнімнен арзан тауарларды қайдан алуға болады? Бұл туралы келесі бейне сюжетте. Алматы облысындағы тұрақтандыру қорында 2,5 мың тоннаға жуық өнім бар. Бұл ұн, қант, май, макарон және көкөніс сынды өнімдер. Тапшылық жоқ, сондықтан арнайы қоймадағы баға тұрақты дейді әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация өкілдері. Жалпы барлық Алматы облысын қамтуға мүмкіндік беретін көлем болып табылады. Сондықтан біздің Алматы облысының тұрғындар үшін алаңдауға еш себеп жоқ. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорында бар өнім 2364 тонна. Бұл күзге дейін Алматы облысын қамтуға мүмкіндік береді. Тұрақтандыру қорына жаңа өнімдер күз айында өнім алынып болғаннан кейін сатылып алынатын болады. Жалпы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тізбесінде 19 түрлі тауар атауы бар. Оның 17-сі Алматы облыс аумағында өндіріледі. Ал мамандар болса, баға тұрақтылығын сақтау үшін түрлі жағдайларды қарастыруда. Мәселен, өңірдегі 52 наубайхана мен агенттік арнайы келісім жасап, оларға арзандатылған бағамен бүгінге дейін 4365 тонна ұн жеткізген. Нәтижесінде нан 85 теңгеден сатылады. Базардан қарағанда кішкене арзан. Желерден естіп, осында келіп, баға тұрақты, ешқандай ажиотаж теңке жоқ, сол үшін келіп алып жатырмыз. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер сонымен бірге әлеуметтік бағытталған дүкендерде де сатылады. Мысалға Талдықорған қаласы бойынша 5 агенттік келісім жасалды дүкендерімен, дәл осы 5 дүкенде әлеуметтік сөрелер орнатылған, осы азық-түліктерді бекітілген баға бойынша сол жерлерден сатып алуға болады. Тұрақтандыру қорының қоймасы Рақышев көшесінде орналасқан. Жұмыс күндері сағат 10:00-ден кешкі 17:00-ге дейін жұмыс істейді. Ал сенбі күні мұндағы өнімдер коммуналдық базарда сатылады. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы.
Ал Қапшағай қаласында азық-түлік бағасы тұрақты, әсіресе әлеуметтік тауарлар тұтынушылар үшін қол жетімді. Осылай деген қалалық кәсіпкерлік бөлімінің мамандары өзге де құзырлы мекеме өкілдерімен бірігіп, тауарлар бағасын тұрақтандыру бойынша профилактикалық жұмыстар жүргізді. Шаһардағы ірілі-ұсақты базарлар мен дүкендерді аралап, азық-түлік бағасын бақылады. Қолайлы сәтті пайдаланған кейбір сауда орны сатушыларына ескерту жасады. Бағаға қатысты тұрғындар пікірін біліп, ірі супермаркеттердің тауар қорымен танысты. В связи с такой проблемой с коронавирусом. Елдегі коронавирус жағдайына байланысты біздің компания барлық амалды қолданып отыр. Қапшағай қаласының тұрғындарына әлеуметтік бағыттағы тауарларымыз қат болмас үшін қоймамызды толтырып қойдық. Бағамыз тұрақты. Жергілікті биліктен арнайы нұсқау болғандықтан бағаны көтермейміз. Күнделікті тауар тасып жатырмыз. Тіпті көтерме бағамен тауар сатып алатын мекемелер үшін де жеткілікті. Үлкен супермаркеттерді аралап, қазіргі таңда бағалардың тұрақты қадағалауын көріп, бағалар тұрақты екенін көріп жатырық. Ондай бізде запас, бүкіл супермаркеттерде запас бір айға жеткілікті. Енді әрине тауарлардың бір-екі түрлеріне тауарлардың қымбаттауы байқалып жатыр. Оны енді біз облыстық деңгейде райондармен бірлесіп, сол тұрақтандыру бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Елімізде 72 мың кәсіпкер жеке табыс салығынан босатылады. Оларға төтенше жағдай кезінде халықты азық-түлік, қажетті тауарлармен қамтамасыз ету жолдары толығымен қарастырылған. Мемлекет тарапынан беріліп отырған жеңілдік 10%. Жалпы бұл жұмыстарға 32 миллиард теңгеден астам қаржы бөлу көзделіп отыр. Сондай-ақ шағын және орта бизнес өкілдеріне мүлік салығынан бөлек басқа да берешектердің төлеу уақытша тоқтатылды. Ал кәсіпкерлер қазіргі күндері сауда саттыққа негізсіз баға өсіру фактілері тіркелген жағдайда қатаң түрде жауапқа тартылады. Қаратал ауданында пандемия жарияланған уақыттан бері шетелден 23 азамат келген, олардың басым бөлігі оңтүстік Корея елінен. Тексеру барысында олардың ешқайсынан коронавирус шықпасы анықталмаған. Десе де бұл азаматтардың барлығы қазір үй жағдайында карантинде жатыр. Әзірге олардың жағдайы жақсы, денсаулықтарында алаңдаушылық білдірудің еш қажеті жоқ дейді жауаптылар. Өйткені олар арнайы мамандардың қарауында. Ақ халаттылар күнделікті жағдайларын тексеріп, бақылап отырады. Үй карантинде жатқан тұрғындар 14 күн үйде оқшауланады. Жалпы жұқпалы ауруға қарсы шаралар ауданда күшейтілген режимде. Аймақта залалсыздандыру жұмыстары күнделікті атқарылады. Әсіресе адам көп жүретін алаңдарда автобекет пен қоғамдық көліктер, сонымен қатар барлық ғимараттар маңында дезинфекция жұмыстары жүргізіліп отыр. Осы тұста өз қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мемлекеттік қызметкерлер де жауапкершілікті түсініп, бөлмелерін жиі ылғалды тазалау жұмыстарын атқарып отыр. Айта кетейік, санитарлық жұмыстар Алматы облысының барлық аудан қаласында күнделікті іске асырылып жатыр. Қаратал ауданында белсенді жұмыстар атқарылып жатыр. Осы аудан бойынша аудан орталығында адамдар көп жиналатын орындарда залалсыздандыру жұмыстарын жасауға арнайы бір топ құрылды. Сонымен қатар арнайы автокөлігіміз бар. Ол да осы адамдар көп жиналатын жерде жұқпаның таралуына жол бермеу үшін залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіледі. Аталған жұмыстар күнделікті өткізіліп жатыр. Енді күнтізбеге шолу жасап өтейік. Бүгінгі күн 20 наурыз тарихта қандай оқиғалармен есте қалды? Келесі топтамадан көре аласыздар. Бүгін бүкіл әлемдік астрология күні. 20 ғасырдың аяғында батыс жұлдызшылары осы күнді жыл басталған уақытта атап өтуді ұсынды. Көктемгі күн мен түннің теңесуі 20-21 наурызға сәйкес келеді. Ғалымдардың пікірінше күн бұл кезде тоқты белгісіне енеді екен. Осылайша жер ана жаңарып, жусанып, жаңа тіршіліктің басталар шағы. 20 наурыз халықаралық бақыт күні. Мереке Біріккен Ұлттар Ұйымының бастамасымен аталып өтіліп келеді. 2012 жылы бұл күнді Бутан корольдігі ұсынды. Жалпы көпшіліктің бір-біріне деген құрметін, сыйластығын сезіндіру, арттыру мақсатында қолға алынған. Жақын жандар көңілдерін тауып, көтеріңкі көңіл-күй сыйлайтын сыйлық жасау қажеттігін айтады.
Күнтізбедегі тағы бір шара Наурыздың 20-шы жылдызы жер күні. Осыдан 49 жыл бұрын күнмен түннің теңелуіне байланысты жер күнін атап өту ресми түрде бекітілген еді. Біріккен ұлттар ұйымының шешімімен халықаралық мерекеге еніп отыр. Мерекелер тізбесіндегі жер күні екі рет рәсімделген. Алғашқысы бүгін болса, екіншісі 22 сәуірде. Жалпы бұл бастама қоршаған ортаны қорғау әр адамды аймақты көгалдандыруға насихаттайды. Есте қалар оқиғаларға келер болсақ, осы күні 1935 жылы Төте оқу апталық газетінің алғашқы саны жарық көрді. Үнпарақтың ала қойған мақсаты мектептерге, мұғалімдерге өз беттерінше сауат ашушы адамдарға іс жүзінде көмек беру. Кейін мектеп мұғалімдер мен жоғары оқу орнының студенттеріне арналған көмекші құрал ретінде қолданысқа енді. 1992 жылы алғаш рет «Алтын сарбаз» атты Қазақстанның почта маркасы шығарылды. Дәл осы кезден бастап қазақстандық маркалар дүниежүзі почта тізбелеріндегі өз орнын тапты. Қазіргі күнге дейін елімізде 300-ге жуық марка мен блок шығарылады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Камшат Мұхамеджан, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі жинап жатқан зейнетақы қорындағы қаржыңыз ертең азық тіпті. Кез келген жаста оны кәдеңізге жаратуға мүмкіндік бар. Ал ең бастысы зейнеткер болғанда пұлды боласыз. Мамандар кеңесіне құлақ асқан тұрғындар қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Талдықорғандағы кеңсесіне баратын болған. Филиалда адам аз, бірақ қоятын сұрақтар көп. Көбі жерлеуге бір жолғы төлем төлеу тәртібі, қайтыс болған салымшының зейнетақы жинақтарын мұраға қалдыру және жалпы жинақ жүйесіне қатысты. Биыл құрметті демалысқа шығатындар арасында қомақты зейнетақы алатындар бар. Сондықтан да оларға қандай пакет ұсыну және қайда жүгіну туралы мәселелер толғандырады. Осы күні келушілерге қызмет көрсету алдыңғы жылдармен салыстырғанда анағұрлым жеңілдеген, себебі облыстық филиал бір терезе қағидатымен жұмыс істейді. То есть не обязательно приходить в пенсионный фонд, они на основании одного заявления. Зейнетақы қорына келу міндетті емес. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына олар өтініш беру арқылы зейнетақы жасына келгенін және зейнетақы жүйесінің ортақ бөлігі жинақтаушы зейнетақы қорымен есептеледі. Жинақты бақылау толығымен электронды форматқа ауысқан, жаңашылдық енгізілгелі бері азаматтар қызметтің көп түрін өздері көре алады. Сонымен бірге бірінші рет жұмысқа орналасқандар зейнетақы жинақтарын және шоттарын ашу процесін бақылау оңтайлы болып тұр. Соған қарамастан тұрғындарда сұрақтар туындап жатыр. Оларға мамандар кез келген уақытта жауап беруге дайын. Очень интересующая тема. 2019 жылғы 8 қаңтарда заңнамаға өзгерістер енгізілді. Онда салымшылар жұмысқа бірінші рет орналасқанда автоматты түрде зейнетақы шоты ашылады. Жылдың басынан бері 400 мыңға жуық адам автоматты түрде тіркелген. Бүгінгі таңда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры Алматы облыстық филиалындағы жеке зейнетақы шоттарының саны 580 мыңнан асады. Ал зейнетақы активтерінің жалпы көлемі 409 миллиард теңге. Алмат Хамид, Гүлназ Мұстафа, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Эфирде жүздескенше, амандықтарыңызды.